Ендігі жерде сізге энергия үнемдегіш шамдарды бей-берекет лақтыра берудің қажеті жоқ. Өйткені Шымкентте тұңғыш рет осындай бұйымдар мен ескірген тұрмыстық және кеңсе техникаларын залалсыздандыратын цех ашылды. Қалдықтарды кәдеге жаратусымен Азия Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі айналысады. Жаңадан ашылған цех құрамында сынап бар шамдар, кеңселік техникалар, аккумуляторлар, қалдықма және қағаз қалдықтарын өңдеуге кіріскен. Бұған дейін осындай жоба Астана мен Орал қаласында ғана жүзеге асқан болса, Шымкент инновация қолдауымен Шымкентте де қолға алынды. Демеркуризация деп аталатын процесс адамдар мен жануарлардың улануына жол бермеу үшін зиянды сынап пен басқа да қосындыларды залалсыздандыру болып табылады. Ал еліміздегі барлық заң тұлғалар ескірген кеңсе және тұрмыстық техникаларын дәл осындай арнайы мекемеге өткізуі тиіс. Бұл заттарды әкелген мекеме залалсыздандыру жұмысы үшін арнайы төлемақы жасайды. Қарапайым лампа үшін 70 теңге, энергия үнемдегі шамдар үшін 120 теңге, кеңсе техникасының бір келісін жойған үшін 20 теңге ақы төлеу қажет. Ал тәртіпті мойынсынбағандар заңмен қудаланады. Бұл заңмен қарастырылған. Оны алып, әшейін жай қоқыс жерге апарып тастауға болмайды. Бұл біріншіден заң бұзушылық болады, екіншіден бұл экологияға зиян. Жуырда құрамында сынауы бар шамдарды залалсыздандыратын тағы бір құрылғы әкелінбекші. Содан кейін бұл мекемеде жұмыс істейтін қызметкерлердің саны 20 адамға жетеді. Ал Шымкенттің адам көп шоғырланған аудандарына осындай шамдарды қабылдайтын 4 арнайы контейнер қойылады. Данной договоренности предшествовала большая разъяснительная работа. Бұған дейін біз мектеп, аурухана сияқты әлеуметтік мекемелерге барып, құрамында сынабы бар зиянды заттарды арнайы орынға тастау туралы түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Осылайша адамға және табиғатқа зиян тиетін бұйымдар қайта өңдеуден өтіп, кәдеге жарамақ микросхемаларын шешіп алғаннан кейін қалған пластмассаларды бөлшектеп, екінші рет басқа бұйымдар жасауға қолдануға болады. Нұрмахан Кенжехан, Нұржан Ақжалов, оңтүстік ақпарат.